Kazan ayının 5'inde Екібастұз мешітіне облыстың әр жерінен 25 адам жиналды. Мақсат Құран сүрелерін мәнерлеп оқудан жарысқа түсу. Оның өзі республикалық сайысқа іріктеу ретінде ұйымдастырылды. Пайғамбарымыз (с.ғ.) хадисінде айтады: "Хайрукум мен тааллямал Құран ва аллямаху" деді. Яғни пайғамбарымыз айтады, сендердің ең хайырларың өзі Құран оқып үйрену, оны басқаға үйрету деді. Сол мақсатпен бүгін осы Екібастұз қалалық мешітінде облыс бойынша Құран мәнерлеп оқу, тәжвид осы рәсімдермен арнайы облыс бойынша Құранды мәнерлеп оқу іріктеу жаңағы сайысы болып жатыр. Енді бұның мақсаты жаңағы біздің осы жамағатымыздың намаз оқушы шәкірттеріміздің жаңағы Құран білім деңгейін қарап көру. Құран жарыстың өзі Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 30 жылдық мерейтойына арналса, ұйымдастырушылар ретінде Екібастұз мешіті мен зекет қоры шыққан. Құранды мәнерлеп оқуға ол үлкен сауап. Кейін Пайғамбар салам айтты, Абдалу Құран ва алям. Я кім сендер ең абзал кім Құранды үйренді, кейін басқаларды үйретті. Иншаллах осында жарыста сондай нәрсеге себеп болады. Басқалар қызығып, олар да келіп үйренеді. Сол үшін Алла субхана тағала жарысқа қатысушыларға тәуфик берсін, иншаллах нәсіп етсін, тәуфик берсін. Мына жюриде отырған бауырларымызға Алла субхана тағала әділдік нәсіп етсін иншаллах. Төрелік етуге облысымыздың қарилері Юнусов Ақпарғожа, Дәулет Рүстемов және Манас Жұмалинов таңдалыныпты. Ал жарысқа қатысушылардың жасы 30-дан аспауы керек деп талап қойылды. Және шарт бойынша олар өздері таңдаған Құранның бір сүресін оқып, билеттегі екі сұраққа жауап берулері керек болды. Қазылар алқасы Құран жарысқа қатысушыларды бағалағанда сүрелерді көркем әсем орындауына, әріптердің дұрыс оқылуына назар аударды. Сайыскерлер де шамалары келгенше барын салып Құран сүрелерін оқуға тырысты. Тіпті босандыққа жол беріп, көз жасына ерік бергендер де болды. Қазылар алқасына жеңімпаз бен жүлдегерлерді анықтау да оңайға түспеді. Өйткені жақсы баға алғандардың ұпай сандары бірдей болып шыққан екен. Сондықтан олар қайтадан ортаға шығып Құран сүрелерін оқып сұрақтарға жауап берді. Қатысушылардың арасында Павлодар қаласының Ақ мешітінің атынан келген 7 жасар Мұхтар Абдурахман ең жас шәкірт аталымының иегері атанды. Ал ақсулық Жамшыбай Абдулкәрім 3-ші орынға қанағаттанса, алғашқы 2 орынға Әбу Бәкір Сыдық медресесінің өкілдері Ержан Амралинов пен Қуаныш Серіков иеленді. Ал бас жүлде Екібастұздық Нұрахмет Хайролға бұйырды. Көз жасына ерік беріп Құран сүресін оқыған Нұрахмет енді облыс намысын республикалық Құран жарыста қорғайтын болады. Оның өзі қазан айының соңында болады деп күтілуде. Сондықтан оған сәттілік тілейік.